газеттер арқылы университеттерге мына жерде әрқазар алқасының құрамы. Бүгінгі жастар саясаты бұл жерде негізгі мақсат жастарды жаңағы бойында. Сіздер енді біреуіңіз білмейсіздер, біреуіңіз білесіздер. Неге өйткені бірінші жалпы шығармалардың тақырыбы әртүрлі. Студенттер өте көп кең ауқымда алған. Оның ішінде әсіресе мынау сол бұрынғы ұлттық құндылықтарымызды сақтаумен қатар оны дамытуға да олар өзінің ойларын білген. Мысалы келген шығармалардың ішінде мысалы қазір патенттеу біздің ұлттық қымызымыз, ұлттық қазы қартамыз, басқа елдер патенттеп алды ғой. Міне осыған жаны ашып, осыны сақтап, осыны өзіміздің ұлттық аямызды қайттан әкелуге үн тастаған шығармалар бар.